Құбылмалы ауа райы Батыс Қазақстан облысының тұрғындарына қолайсыздық тудырып жатыр. Электр сымдары үзіліп, бірнеше мың отбасы жаңа жыл мерекесін жарықсыз қарсы алды. Көлікпен қатынауда оңайға тиіп тұрған жоқ. Жолдар мұз болып қатқан. Қазір мамандар желіні қалпына келтіреміз деп талпынып жатыр. Көктайғақтың салдарын жою жұмыстары да қолға алынған. Жаңа жыл мерекесінің қарсаңында облыста күн күрт суытып, ауа ылғалдығы артқан болатын. Соның салдарынан мұз болып қатқан электр желілері жер-жерден үзіліп, 26 елді мекенде 11 мыңнан астам шаңырақ бір аптаға жуық жарықсыз қалды. Қалпына келтіру жұмыстары қаңтардың екісінде аяқталғанымен қазір қайта жалғасты. 26 елді мекендерді түгелдей бердік, бірақ айтып тұрмын, қазіргі күнге қайта оларды айырып, жаңа сымдарын ауыстырып отырмыз. Себебі ол біздер уақытша берді. Енді күнделігі жұмыстарымен оның тұрақты болу үшін жаңа құралдарын қойып отырмыз. Мереке күндері қазавтожол кәсіпорны қызметкерлерінің жұмысы да қауырт болды. Олар түгелдей дерлік көктайғақтың салдарын жоюға жұмылдырылды. Жол бойына құм себіліп, жылыту орындары дайындалды. Күндіз ертеді, кешкісін қатырады. Кейбір жерлер жақсы, нормально былай жүруге болады, былай қара жер шығып отыр. Кейбір жерлер деген мұз болып отырады тайғанақтап. Республикалық тас жолдардың қар басып қалу қаупі бар аумақтарына қалқандар орнатылды. Самара-Шымкент тас жолының 203 шақырымында 2 шақырым бойы осы жерден осындай жол тақташаларын қоямыз қарды ұстаудан. Қыс мезгілінде қазір 4800 тонна құмарласқан тұз дайындадық. Жол техникалы мына қысты қардан сақтау үшін 100% дайын тұр. Қазір облыстағы жағдай қалыпты. Төтенше жағдайдың алдын алуға жауапты мекемелердің кезекші бөлімдері тәулік бойы жұмыс атқаруда. Батыс Қазақстан облысынан Рауан Диали, Қайырбек Ерболатұлы, ұлттық арна.